Үндістанда опырылған туннельде қалған 41 жұмысшының барлығы аман-есен құтқарылды. Олар тастармен бітеліп қалған қапаста 2,5 апта болған. Құтқару жұмыстары содан бері үздіксіз жүргізілді. Нәтижесінде жұмысшылар бір-бірлеп дөңгелекті зембілмен шығарылған. Барлығы жедел жәрдем көліктерінен жақын жердегі ауруханаға жеткізілді. Олар қарашаның 12-сінде туннель жұмыстарымен айналысып жатқанда таспен топырақ көшіп шыға алмай қалған еді. Күн сайын жұмысшыларға болат құбырлар арқылы оттегі мен ыстық тамақ берілді.